Қазақстанда экономикалық дағдарыс жоқ. Бүгін еліміздің ұлттық экономика министрінің бірінші орынбасары Руслан Дәленов осылай деп мәлімдеді. Бюджетпен салық заңнамасына түзетулер енгізіліп, бірқатар мемлекеттік бағдарлама қолға алынды. Соның нәтижесінде жалпы ішкі өнімнің өсімі былтыр 4% құрады. Бұл көрсеткіш әлеммен көршілес елдердің өсімінен жоғары, яғни қазіргі таңда экономикалық дағдарыс жоқ, деді Руслан Дәленов. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездескен аталған министрлік өкілдері Қазақстанның 2014 жылғы әлеуметтік экономикалық дамуын қорытындылады. Сонымен нұрлы жер бағдарламасы бойынша өткен жылы 11,2 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Нұрлы жолдың негізінде 4000 шақырым жол қайта жөнделіп, индустрияландыру картасы аясында 120 жоба жүзеге асырылған. Сондай-ақ бизнестің жол картасы шеңберінде 192 мың кәсіпкерге қаржылай көмек көрсетілді. Сондықтан еліміздің әлеуметтік экономикалық әлеуетін жақсы деп бағалауға толық негіз бар, деген министрлік мүшелері өзін-өзі басқаруды дамыту жайын да тоқталды. Жергілікті өзін-өзін басқарудың бюджеті мен коммуналдық меншігін 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап халық саны 2000-нан астам ауылдық округтерде енгізілетін болады. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап барлық ауылдық округтерде енгізіледі.